Сәлем, сәлем, достар! Эфирде еліміздегі ең ерекше шоу «Көңілді асхана». Асханадағы аспаз жүргізушілер Данияр және Тоғжан. Бүгін дайындайтын тағамымыз әсіресе қатысушылардың аналарына ұнауы мүмкін. Неге дейсіңдер ғой? Себебі ол өте тойымды, әрі дастарханның әрін кіргізеді. Олай болса, бүгін бізбен бірге тамақ әзірлейтін балақайларды ортаға шақырайық. Қане, өзіме де қызық болып тұр. Қош келдіңдер. Бұл балалар осы тұрғанда қай топқа бөлінетіндерін білмейді. Және де кіммен сайысатындарын да білмейді. Олай болса, мінеке, менің әдемі қорабымнан көздеріңді жұмып, бір жеміс алып шығуларың керек. Кімге қандай жеміс түссе, сол бір топта болады. Жақсы ма? Иә. Келістік, көзімізді жұмамыз. Ендіше, кімге мандарин түссе, ол оң жаққа қарай өтеді, ал кімде лимон, сол жаққа қарай өтеді. Қанеке, орнымызды тезірек таба қояйық, қане? Ал енді біз топтарды анықтадық, қызыл және көк командалар болып, екіге бөліндік. Ендіше топтардың атауын ойластыру керек. Ал сендерге 30 секунд уақыт беріледі, қане ақылдаса қойыңдар? Ақылдасамыз, кімнің атауы ерекше болады екен, қазір көреміз. Міне, қызыл түсті топ дайын, ендеше қазір 3-2-1 дегенде барлығымыз топтың атауын бірге айтамыз, жарай ма? 3-2-1! Жас қауымдар! Жас қауымдар, керемет! Керемет! Ал, дайынбыз ба? Да. Онда 3-2-1! Саяхатшылар! Керемет! Жас қауымдар және саяхатшылар! Асымызды әзірлемес бұрын, қатысушылармен жақынырақ танысып алайық, иә? Иә, толықтай келсем. Саяхатшылардан бастайық. Менің атым Айлен, 9 жастамын. Менің атым Нұрасыл, жасым 9-дамын. Жүдоған мен шахмат қалатсамын. Менің атым Айсезім, жасым 9-да. Сүйікті хоббиім жетіген тату. Менің атым Іңкәр, жасым 10-да. Ән айтуды және бибилеуді жақсы көремін. Менің атым Алихан, мен жасым 9-да. Мен жүзуге қатысамын. Менің атым Раяна, жасым 8-де. Хоббиім сурет салу және бибилеу. Жақсы, ал енді біз тамақ әзірлеуге кірісеміз. Бүгінгі біздің тағамымыз ол көңілді пюре және котлет. Ендеше бастайық. Бүгін ерекше әрі дәмді тағамымызды дайындауға кірсек. Ең алдымен біз картопты қайнатып аламыз. Картопты тезірек пісіру үшін ұсақтап турап алу қажет. Біз қазір Данияр екеуміз сендерге турап береміз, ал сендер тартылған етті үлкенірек ыдысқа салып дайындай қойыңдар. Достар, сендер ас әзірлеп жатқанда, Данияр екеуміз сендерге жұмбақ жасырсақ. Шешімін таба аласыңдар ма? Иә. Иә. Біздің бірінші жұмбағымыз мынадай: сары алтын дәнді, асыл тағам сәнді. Бұл не? Менің ойымша нан. Жарайсың, нан, дұрыс па, Данияр? Дұрыс. Ал, достар, дайынбыз ба екінші жұмбаққа? Иә. Иә. Тіріден өрі туады, ал өліден тірі туады, ол не? Менің ойымша бұл жұмыртқа. Дұрыс айтасың, жұмыртқа. Ал біз туралған картоптарымызды суға салайық. Иә, балалар, біздің жұмбақтарымыз қиын бекен сендерге? Оңай. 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 Ал балалар, біз пиязымызды турап берейік. Тартылған етке қосу үшін. Достар, ал енді сендердің де бір-бірлеріңе қоятын жұмбақтарың бар ма? Иә, бар. Ал кім қояды? Жасыл ала дөңгелек, бақшада жатыр дөңгелек. Ол не? Ол қарбыз. Дұрыс. Ал кімде тағы жұмбақ бар, достар? Бұтағында азығы, ортасында азығы. Ол не? Ол не, достар? Кім білет? Ал сенің жұмбағыңа ешкім жауап бере алған жоқ. Қане, өзің жауап бере қойшы? Оның жауабы алма. Алма, жарайсың. Бәсі. Ал, Іңкәр, жұмбағыңды қоя қой.
сырты жасыл қатты, іші қызыл тәтті, ол не? Ол не? Менің ойымша бұл қарбыз. Тамаша. Ал бірінші кезеңді қорытындылайық. Біздің қойған жұмбақтарға екі топ бірдей жауап берді. Балақайлардың өздері қойған бірінші сұраққа жазғалындар, екінші сұраққа біздің саяхатшылар, ал үшінші сұраққа саяхатшылар жауап берді. Ендеше біздің осы сайыстағы жеңімпаздар ол саяхатшылар тобы. Қанеке, бір-бірімізге қошемет көрсетіп қояйық. Мінекей, біздің пиязымыз дайын. Енді ана тартылған етке осы пиязды қоса қойыңдар. Қане, саламыз, асықпаймыз. Жарайсыңдар. Ал енді бұл тартылған етке пияздан бөлек біз тоз, бұрыш қосуымыз қажет, және де жұмыртқаны араластыру керек. Тоғжан, біз қажетті ингредиенттің барлығын дайындадық. Ендіше балалармен бірге бір көңіл көтеріп серігі балайық. Онда барлығымыз кеттік, ортаға шығайық. Достар, ойынымыздың аты көңілді шеңбер. Ережелері өте қарапайым, жаттап алыңдар. Мен қазір алма дегенімде шеңбердің ішіне секіріп кіреміз. Қане, банан дегенде бір аяғымызды көтеріп тұрамыз. Қарбыз десем, аяғымыз сүреміз де шапалағырамыз. Ал қартоп дегенде шеңберден секіріп шығамыз. Түсінікті ме? Yeah. Ендеше бастайық. Қане, дайынбыз ба? Yeah. Бір, екі, үш. Алма. Қартоп. Мәсіған. Алма. Банан. Қарбыз. Аха, мінекей, Раяна шатасып қалды. Ендеше бір ұпай саяхатшылар тобына береміз. Келесі қатысушымыз. Бір, екі, үш. Алма. Керемет. Қарбыз. Керемет. Банан. Ай, қане, біздің саяхатшылар тобына Нұрасыл шатасып қалды. Орындарыңа тұра қойыңдар. Келесі қатысушылар, дайын болсақ бастайық. Қанеке, бір, екі, үш. Алма. Қарбыз. Банан. Қарбыз. Банан. Картоп. Алма. Қарбыз. Банан. Алма. Әне, Қане, Алихан шатасып қалды. Бір ұпай тағы да біздің саяхатшыларда. Жарайсыңдар. Құттықтаймыз. Қане, бұл ойынды қорытындылайық. Бізде екіде бір ұпаймен саяхатшылар тобы жеңіске жетті. Жарайсыңдар. Тоғжан, жеңімпаздарымызды құттықтаймыз. Ендеше біз ас әзірлеуімізді жалғастырайық. Сонымен, балақайлар, пюре жасау процесіне кірісейік. Мен сендерге екінші ыдысқа қазір картоптарды алып берем. Міне. Қазір жақсылап тұрып сендер езіп маған көмектесіңдер. Ал, достар, картопты езуге дайынбыз ба? Иә. Yeah. Ендеше кезек, кезек. Қане, езуді бастайық. Керемет, біздің пюреміз дәмді әрі жұмсақ болу үшін аз ғана сүт қосуымыз қажет. Достар, тағы айта кететін жай, пюреміз өте дәмді болып шығу үшін бізге кішкене сары май қосу керек. Қане, ол сары майды мен сендерге алып қосып берейін.
Әне, енді барлығын жақсылап тұрып араластырамыз. Пюреміз дайын, енді котлет жасауға кірісей. Тожан, біздің котлетіміз дайын болған секілді. Біздің балаларымыз әдемілеп тұрып, бір пішінге келтірген. Тожан, біздің табамыз қызды. Достар, бағана кім ән айтқанды жақсы көреміз деп еді? Ал, Үңкәр, онда бір әнді етіп жіберші. Қос етек боран бел, қуалай соғар қоңыр жел. Қос етек боран бел, қуалай соғар қоңыр жел. Тамаша! Керемет! Котлетіміз бен пюреміз дайын. Енді оны дастарханға ұя алмай қою үшін алдарыңда тұрған көкөністермен қане безендіре қойыңдар. Біздің үкі және тышқанымыз дайын. Керемет достар, сендердің фантазияларыңа мен таң қалдым. Енді сайысымызды, жалпы ойынымызды қорытындылайық. Қане? Достар, біздің бірінші сайысымызда женген ол біздің саяхатшылар тобы. Екінші сайысымызда да ұпайға еленген ол саяхатшылар тобы болды. Мәссаған, құттықтаймыз. Сонда бүгінгі жеңіс біздің саяхатшылар тобында. Қане, құттықтап қояйық, жарайсыңдар. Жас ғалымдар, сендер де мұңаймаңдар. Сендерге де арналған біздің сыйлықтарымыз бар. Бұл Island демалыс орталығына сертификат. Отбасыларыңызбен бірге демалып, көңіл көтеріп қайтсаңыздар болады. Жақсы көңіл көтеріп қайтуларыңа тілектеспін. Ұнады ма сендерге, достар? Иә. Yeah. Yeah. Досым, алдағы уақытта Данияр екеміз сендерге көп рецептер дайындап қойдық. Ал оны өткізіп алғын келмесе, Балапан арнасы қосулы болсын. Келесі кездескенше, сау болыңдар!